Өкпе аускультациясын жүргізген кезде оны жүргізетін бөлме жарық әрі тыныш болуы қажет. Және егер де пациенттің жаңағы денесінде түк көп болатын болса, оны сулап жіберу арқылы тыңдаймыз. Ал егер де шамадан тыс көп болатын болса, оны алып тастау арқылы тыңдаймыз. Өйткені бұл жаңағы тыңдаған кезде кедергі келтіруі мүмкін. Сондай-ақ науқастан орташа қалыпта демалуын сұраймыз. Өйткені терең демалатын болса, кейбір науқастар есінен танып қалуы мүмкін. Енді өкпе аускультациясын жүргіземіз. Ол үшін жаңағы фонендоскоптың жарығын алдымен қолмен жылытып аламыз. Одан кейін жаңағы өкпе аускультациясын жүргізетін нүктелер аускультация нүктелері деп аталады. Оның ең бірінші нүктесі бағана үстіне сәйкес келеді. Екінші нүкте төстен жаңағы 2 сантиметр сыртқа қарай, 1-2 сантиметр сыртқа қарай бірінші қабырға аралық бойымен есептейміз. Және симметриялы түрде, екі өкпеден симметриялы түрде тыңдаймыз. Одан кейін екінші нүкте парастernальс бойымен жаңағы бірінші қабырға, одан кейін екінші қабырға аралық. Үшіншісі линия медиаклавикулярис бойымен үшінші қабырға аралыққа сәйкес тыңдаймыз. Осыған симметриялы түрде тыңдап шығамыз. Одан кейін біздерге келесі нүкте қолтық ойығы. Қолтық ойығынан да тыңдаймыз. Одан кейін келесі нүкте осы жаңағы қолтық ойығы бойынан 7-8 қабырға аралық арасын тыңдаймыз. Одан кейін келесі арқасынан тыңдаймыз. Ең алдымен ол жауырын үстінен тыңдаймыз. Одан кейін жауырын аралықты тыңдаймыз. Жауырын аралықты тыңдаған кезде науқастан өзін-өзі құшақтап тұруын сұраймыз. Жауырын аралығын тыңдап шығамыз. Одан кейінгі келесі жауырынның асты. Енді қорытындылай келе, өкпеде визикулярлы дыбыс естілді, қосымша дыбыс жолдары жоқ. Енді бізде тыныс алу жиілігін анықтау. Тыныс алу жиілігін анықтау үшін ең алдымен тыныс алу типін анықтауымыз қажет болады. Науқастан тыныс алып шығаруын сұраймыз. Осы кезде науқастың тыныс алу типі құрсақтық екенін анықтай алдық. Енді оның оң жақ қолының пульсін анықтап алып, оны құрсағыма қойып, 1 минут көлемінде тыныс алу жиілігін есептейміз. Науқаста тыныс алу жиілігі 17 рет, қалыптыда ол 16-20-ны құрайды. Және сондай-ақ жаңағы тыныс алу жиілігін есептеген кезде пульсті есептеп отырған сияқты етіп, яғни білдіртпей есептеудің маңызы. Егер де тыныс алу жиілігін есептеп жатырғанын білетін болса, науқастар қатты немесе терең тыныс алып қоюы мүмкін. Бұл бізде қате қорытындыға алып келуі мүмкін.